Бұл лаборатория сонау 2023 жылы ашылған. Бұл лабораторияда Накош пен Шелби жұмыс жасайды. Ары қарай өздерің көріңдер. Өміріміздің бәрі жұмыс, жұмыс, ема бастықты кәдімгі неше жұмыс арттыра береді, не жаса, ананы жаса, мынаны жаса. Бас Шелби қайда екен? Бұның есімі Накош, енді бұған енді ақпарат толық таппадық. Кімнің жазып білмеймін. В общем, сол. Шелби қайда екен? Ах, мына формула қалай еді? Ана бәрін қарау керек, не істеу керек. Епа, ана бітпеді оның жұмыстарының бәрі. О, Е, досым, менде жаңалық бар. Че там, қандай жаңалық? Жаңалық бар. Қандай? Короче, бізге штаттық тапсырма келді. Қандай тапсырма келді? Айта берейін бе? Е. Е, короче, досым, зор тапсырма. Бізге, короче, бүкіл ел сеніп тұр ғой. Короче, бүйтеміз. Бізге портал ашу керек мына астындағы. Портал? Еба, ол қиын жұмыс қой бәрі. Иә, ол қиын жұмыс. Бірақ мен оны сәл жеңілдетіп алдым. Короче, бізде мына қаланың сыртында соляный шахта бар ғой. Содан, короче, қоспасын тауып алып келдім. Зерттеп. И, короче, сен мына қоспа и мына қоспа. Сол осы екі қоспаны қосасың. И портал ашылады. Все, все, онда болды. Бұның аты Шелби. Бұған енді ақпарат таппадық, бірақ өлеңді тиіске айтады иә. Жақсы. Yes, брат, короче, мен қостым. Ананы ше, азар қостым зорға дегенде бар ғой. Порталды. Ибо көреміз ба, көреміз ба? Кеттік көрейік, еба, анау дейтін. Енді дұрыс шықса болды енді. Сосын ана Ибо кімге кеттік. Ба, міне ғой, короче, брат. В общем, Ебать. Ей, кіріп көруге бізге негізі рұқсат бар ғой, білесің ба? Қойшы. Көреміз ба? А, білмеймін, брат, қорқыттым ше. Менде сәл қобалжу бар. Не істейміз? Или біраз уақыттан кейін көреміз ба? Анда бір жұмыстар бар еді ғой мен істеп жатқан. Все, онда, брат, бүйтейік, шаруалар бітіріп алайық, сосын жайлап көріп берейік. 5 минут қана боламыз, сосын шығып кетеміз. Давай ма? Давай, сөйтейік. Мен онда, короче, жұмыстарымды Брат, бітіріп алайын, иә? ана қоспаларды ал, сосын, брат, тач. А, қоспаларды бар ғой, алып алу керек. Ана ертең шыққанда шыға алмай қалсақ бәле ғой. Сол үшін қоспаларды алып алу керек. Басқа Е, мен онда бүйтейін, бүйтейін. Не, жұмыстарым тұрып. Мен қоспаларды алып келеміз қазір, сен осы жерде. Бір минут күте тұр. Все, все, давай, давай. Міне, онда мына жердегі бір заттарым бар еді, соны реттеп тастайын. Все, еба, болды. Шаруаларың біткен болар. Кірейік жайлап. Бисмилля деп. А, бітті. Мынаны алып алайық, досым. Осы керек болады. Міне осы ғой. Все, все. Бисмилля деп Ал, кірейік. досым, сәттілік. Аман есен. Кеттік. Кір, кір, кір. Е, Еба. База. мынау істейді екен ғой да. Қорқып едім ше. Натур істейді екен да. Мұнда не бар? Ема. Мына жақтан шыға салғанбыз ғой. Енді, бәле, не болды мынау? Мына жақтан шыға салыппыз ғой да. Досым, менде бір идея бар ғой. Айтайын ба? Айта бер, брат. Тағы бар ғой. Мынадан сен секіріп қалшы. Сен өлсең, мен секірмеймін. Керемет идея, брат. Еба, иә? Давай кеттік. Е, далон. А, еба. Еба, е, досым, сен қалайсың? Е, амансың ба? Тірісің, тірісің ба? Жамбас кетті. Мынаны қопарып жіберіпсің ғой. А, нормально, нормально. Е, негізі ойнап айтып едім, неге секіріп кеттің мынандай жерден? Е, сен секір дедің ғой. Қайдан білейін, секіре салғанмын ғой. Аман ауырып жатыр көтерім ше. Айып етпеші, өтірік айта салған едім, секіріп кеттің ғой сен де. Неден тұрғызып жіберші, мен қолымнан ұстап. А то таға алмай. Опа, е, кеттік. Е, міне, қаяқ вообще білейік та. Е, мен түскенімді сұрамайсың ба? Қалай түстің, брат? Жекпе жектен ассалаумағалейкум деп қоясың ғой. Ой. Бұның аты Ишко, бұны да ақпаратта таба алмадым, в общем, сол. Шейлер қышқылдау ма, бір нәрсе да, брат. Е, біз енді өзіміз тұз салып жатырмық қой. Мә, тұз салып жатырмыз. Е, інім. Мына шынақант емес қой мынау, не? Інім, белгілейсіз, ана гелик сенікі ма? Иә. Інім, атың кім болады? Отыршы, кел. Атың кім болады? Мустафаов Ибрахим. Мұстафаов Ибрахим, е. Түрің неғып өзбекке ұқсайды? Е, брат, мына сенің атыңды айтып тұр ғой, Мұстафаов Ибрахим. Так, қазір қай жыл, брат? Тупойсыңдар ма? 2060-шы жыл емес пе? 2060. Еба, біз действительно. Еба, 2060 дейді ғой. 2060 болса, е, менде бір ескі түрі бар, беріп көрейін ба? Бар ма екен, сұрап қарайын ба? Сұрақ баршы, брат. Ибрагим, 2060 болса, менде бір баяғының дүрбісі бар. Егер осы заманда қазір сол дүрбі жоқ болатын болса, біз мына 2060-ты мойындаймыз, жарай ма? Міне. Давай. Мынандай дүрбі бар ма? Жоқ, ондай жоқ. Міне. Е, татыш, сенің фамилияң Мұхаметов па? Мустафа. А, Мұстафа ма? Еба, сен не, фамилияң сондай ғой да? Иә. Сен дейтін. Менің атым Мұстафа. Е, сен ана бана атаңның аты бар ғой, кличкасы Шелби емес па? Иә, сондай ғой. Ютубер. Атаң ютубер ма? Иә. Еба, брат, мына сенің немерең ғой. Жаным. Брат, мына гелигің базар жоқ. Қаншаға алдың бұны? 150 миллион. Е, ма, базар жоқ. Қай, нешінші жылы ма? 2024 жылға, ең ескі. Еба, біздің кезімізде. Еба, кезде ең молы болды. Соны айтамын, біздің кезімізде кәдімгі. Е, брат, үйің бар ма? Үйіңе қарай айдашы. Мына жақта тұз қосып шай ішіп едік, кішкене шөлдеп баттық. Не қыла сал. Мен қосқам. Кеттік үйіңе қарай айда. Давай, кеттік, поехали, let's go. Не ғой, шай ішіп қояйық. Келін, шай қой, давай. Ой, келін деп бол. Сен мынау дейтін атаң ғой, білесің ба? Сен кішкене ата деп сөйлей маған. Негізі атаңа ұқсамаймын, просто сондай болып қалды енді, бля, білмеймін. Еба, брат, анау сенің нең ғой, кнопкаң ғой, ютуберский. Аңғаршы. Е, анау менің наградам неғып тұр мынада? Иә, бұл менің атам естелікке қалдырып кеткен. Е, айттым ғой, бұл сенің. Ей, құран. Е, мен 2060-та, получается, өліп қалған болып тұрмын ғой. Е, е, давай. Е, не ғой? Еба, шай қойшы, шай ішіп алайық. Е, шай ішіп алайық, шай Е, ішіп алайық. төрге отырған болмапты, жақсы, нормально, төрге отыра берейін. Е, немерем, алдыңнан сақал мұртың өсіп, базар жоқ, мықтап кетіпсің. Сол айтамын, кішкене енді нефр болып кетіпсің. Шашың қызыл қойған не анау? Атаң сөйтіп дәрі берді ме саған? Не ма, досым? Еба, қатты шаршаттым. Демалу керек еді. Е, менде шампанский бар. Қай шампанский? Е, менде пышақ бар, шампанскийді аузын ашып жіберейін сәл. Ашып жіберсең, тартып жіберіп кетті. Болды. Бітеді. Емес, менде құран бар. Е, басым айналып. Е.